Берген, сен өзің былай қай жылғысың? 2000. Ой, сен сүттісің ғой, Берген. Сеп-шебезге ғой кәдімгі. Ой, мына ақ костюм күшті үйлеседі өзіңе бар ғой кәдімгі. Берген, молодец. Ой, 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 өзің ойнатады өзің. Рахмет. Мына енді ата әженің ол құрметіңді қазір көрсетесің ғой, ана жерде отыр ғой, бірақ бәріне тілекші. Мына әке мен ананың орны бөлек, мына халықтың көзінше айтшы. Бөлек па? Бөлек. Жылдам айтшы. Қонысбай әкеңе қарады да, бүйтіп айтшы: әке. Әке, ана. Жоқ, ата, ана, ана. Ұйықтап қалған екен, мен сияқты ұйқысы қанбай қалған сияқты. Мен де мана қуып кетіп, Берген әке деп тұрмын. Мен де қуып отырмын, мына той басқарма. Атыраудан келдім ғой. Қонысбай әке дегенде Берген әке деп тұрмын ғой. Ана, бүйтіп ана атаға қарайсың, әкеге қарайсың. Мына Қонысбай әкеге риза болма, себепші болдым деді ғой, өзі босандырып алдым деп. Бұл шығарып алып бар ғой, дәл өзіне ұқсатып қойған сияқты. Оя, кәдімгі мына жақында құдай бейіт мен, оя, кәдімгі боқ деп аузынан түскен сияқты, кәдімгі мен риза болдым. Ал енді Гүлжамал апа, күліп айтыңыз, бір туысқан қолыңды бір бір лекте Қожаберген менің қасымда тұр. Берегенге қарай, үстінде костюм жоқ қой, иә, бүйтеді: менің тоңып қалған жоқ па, менің мұным тоңып қалған жоқ па, куртка берейін ба деп. Міне, бауырлық дейтін, міне, өзі інісінің бір басы екеу болып жүріп ұзатса да, көзіне жас алып, риза болып жүр. Ол енді ол мына ата әжесінің, әке анасының тәрбиесі. Өйткені Қожаберген мен Береген дүниеге келген, міне, аман атасы, әжесі, әкесі, анасы менің балаларым ешкімнен кем болмас. Не қарап тұрсың? Не оң жақта сен келінге қарап тұрсың ғой сен. Сосын Ағия әжеге қарады алыстан: кеш, ой, ой, мынау сүт дейді, мынау, мынау ойына келген жасап жүр кәдімгі. Ал енді мына құрметті құдалар, мына асхана мүйіз шығатын болса, Қонысбай әкенің басында екі мүйіз тұрады екен. Екеуі тату болыңдаршы. Тек мына ата, өзің айттың ғой, бір музыка қойылады, орныңа отырғанша билеп барсаң болды. Ал кеттік, ал билік. Береке, 4 ай бойы үйренгенің былай ма сонда? Рахмет. Осы жерде мына үш ағамыз отыр, Музарт тобы болып. Жастар ғой, иә, нағашылар, иә, балдар. Осы Музарт тобының арасынан шеттегі Мейрамбек Бесбаев, Сәкен Майғазиев, Кенжебек. Үшеуін қашыншы, қайсысын шығарамыз? Аға, Кенжебек шықсын дейді. Рахмет, ал, молодец. Дұрыс. Берген нағашы қаяқты ғой. Ал, Тасжағыл мен Тайсойған, ТТТ. Ал кеттік ішімен. Мен мына Арман аға мен апатайыма риза болдым. Қалай, құдағай, жақсы билеп жатсың ба? Өзің қалай, күшті билеп жатсың? Бойды күшті көтеріп жатыр деп. Ал, мына Тайсойғаннан келген, мына Тайсойғаннан келген деп жаман тартып кетті. Болып тұр екен, 15 мың жеткізіп жіберейікші. А, үлкен ағамыз ба ортадағы? Бәсе, соған тыға берейікші. Мына дейді, Арман аға алып еді ғой, иә? Үлкен ағасы, а, күшті екен деді, бұл жаққа салып. Аға деген осындай ғой. Ой, ризамын кәдімгі. Енді мына құрметті мына бауыр, еще бәрін тегісте, бәрін дайындайды. Бәріне су құяды, сок құяды, мынау риза болдым. Есіміңіз? Азамат, кім болып келесіз? Кімнің? Мына жігіттер томпиған екенсің. Бір жерден тек барып, мамамыз деп тук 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 деп ата берген екен. Аға, сізге вообще ризамын кәдімгі. Отырып алып, ойына келген жасап отыр. Осы Азаматпен енді мен билет, сіз өз адал еңбегіңіз тойдан тапқан. Ал енді, иә, Азат, сен жалпы процент деген білесің ғой да? Шыққансың, шыққансың. Мен енді, құрметті ағайындар, осы, рахмет. Азат, қазір шығамын, не сен қашып кетіп, сен тек құшақтап кетіп барсың. Мен осы алғанмен даямын, үйге кеттім. Енді, енді Азаматты көрмейсіңдер, болды. Азамат кетті осы кеткеннен. Рахмет, ал бәрі әзіл қалжың ғой енді, қош.